Жер қойнауын пайдалану саласында бірқатар түйткілдер бар. Бас прокуратура сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен бірлесіп, жер қойнауын пайдалану ісінің барлық сатысында заң бұзылатынын анықтады. Мемлекеттік жер қойнауын басқару бағдарламасында бұрмаланған немесе ескірген мәліметтер бар. Қоры нақтыланған және игеруге дайын тұрған кен орындарына барлау жұмысын жүргізуге 143 лицензия мен келісімшарт заңсыз берілген. Елімізде құнды пайдалы қазбасы бар кен орындары аз емес. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар осындай, яғни алтын, мыс, мырыш тағы басқа 87 кенішті заңсыз алған. Олар байқау өткізу рәсімдерін айналып өтіп кеніштерді жеке компанияларға су тегін берген. Үкіметке бас прокуратурамен бірлесіп, заңсыз берілген кен орындарын мемлекет меншігіне қайтару үшін тиісті шаралар қабылдауды тапсырамын. Сосын бұл жерлер адал жұмыс істейтін инвесторларға ұсынылады. Оларға тиісті міндеттемелер жүктеледі. Соңғы кезде геология саласындағы реформаларды созбалаңға салуға әрекет жасалып жатқанын көріп отырмыз бәріміз. Баяғы кеңестік жүйеге қайта оралып, жер қойнауын шағын топтың ғана игілігіне айналдырғысы келетіндері бар. Қазақстанның жер қойнауы инвесторлар үшін ашық болу керек. Сондықтан үкімет бұл салада тәртіп орнатуға тиіс. Төртінші мәселе, ауылдық жерлерді дамыту керек. Мен ауылдық аумақтарды дамыту тұжырымдамасын әзірлеуді тапсырдым. Бұл менің жаңа президенттік өкілеттік басталғаннан кейінгі алғашқы жарлығым. Келесі жыл ауыл тұрғындарының әл-ауқатын арттыруға және тұрмыс сапасын жақсартуға арналады. Тұжырымдаманы әзірлеуге мамандарды, шаруаларды және жергілікті қоғам белсенділерін тарту қажет. Ауылды өркендетудің мүлдем тың тәсілдері керек. Әрине, ол нақты іске асырылуға тиіс. Жер ауылдағы тұрғындардың негізгі табыс көзі. Өкінішке қарай, елді мекендердің төңірінде жайылым жетіспейді. Шамамен 8,8 миллион гектар жер тапшы. Менің тапсырмаммен 5,2 миллион гектарға жоқ ауыл шаруашылығы жері мемлекет меншігіне қайтарылды. Бұл негізінен жайылымдық жерлер. Енді үкімет облыс әкімдіктерімен бірлесіп, жерді бөліп тарату үшін мониторинг картасын әзірлеуге тиіс. Сол арқылы жайылымдық жерге мұқтаж ауыл халқының жағдайын жасаймыз.